Қалайсыңдар, достар? Бүгін біз орманда қалып қойдық. Достар, қазір біз үйімізді тауысып, үйге баратын боламыз, иә, Найла? Біз қараңғы дала өте, міне, абайлап жүр, құлап қалмайық. Қазір біз жай, міне, және де дала уже күз, біз қатты тоңып қалдық, достар, иә. Міне, қараңыздар, мына дәу ағаштар просто сіздерге анық көрініп тұр. Міне, міне, көрдіңіздер ма? Мә, достар, жаман, иә, Найла? Қазір енді біз барынша үй табамыз, иә. Біз орманда қалып қойдық, достар, балыққа барамыз деп. Дала өте қараңғы, ештеңе көріп тұрған жоқпыз. Мә, достар, достар, білесіздер ма, біздің қасымызда өте үлкен ағаш, және де біз қазір үлкен ағаштан өтеміз, достар, иә, Найла? Сен одан өте аласың ба? Иә. Жүр тогда. Қазір біз бірінші очередь қарайық, достар. Мә, дала деген жаман болып кетті, көзімізге көрінбей. Жай жүрек, ағашқа ілініп құлап қалмайық, иә, Найла? Достар, мынаны көріп тұрсыздар ма? Үлкен ағаштар, осылай өтеміз. Мынау сіздерге просто кітап сияқты ғой, бірақ біз қазір осы жерде өтеміз. Бір, давай. Мә, достар, жаман болыпты. Мына жақта біз Найланың телефонын алып алып жүріп отырық, фонарик, өйткені вообще қиын. Ой, мынау нағыз жүр. Қазір осыдан өтеміз, достар. Мә, жаман. Достар, біз мамамызды таптық. Мына жақта көріп тұрғаныңыздай өте үлкен ағаштар. Жинай, қолын ұстап құлап қалармыз. Қазір біз бірінші өтіп алайық. Ой, достар, шатасып жүрмін, дала өте қараңғы. Мә, қазір біз машинаға жетіп алайық, достар. Мына таудан жаңа өттік. Мына Найла тұр. Привет! Короче, біз машинаға келдік, енді Үйге баратын боламыз.